Денистеннің өлімінен кейін министр Қалмұхамед Қасымовтың қызметінде қалар қалмасы белгілі болды. Үлескерлердің ипотекасы үшін кепілдеме беріледі. Онкологиялық ауруларға шалдыққан балалар сан артуда. Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде басты жаңалықтар, студияда Талғат Уәли. Денис Теннің өлімінен кейін министр Қалмұхамед Қасымовтың қызметінде қалар қалмасы белгілі болды. Вице-министр Рашид Жақыптың айтуынша, бұл мәселе ішкі істер министрлігінің құзыретіне жатпайды. Мәселенің мәнісін алдағы уақытта жұртшылықпен кездесіп есеп беретін Қалмұхамед Қасымовтың өзі айтып бермек. Журналистермен өткен баспасөз мәслихаты кезінде Денис Теннің өліміне қатысты бар деген күдіктілер туралы да айтылды. Арман Құдайбергенов осыдан 10 күн бұрын Астанада айна ұрлап жатқан жерінде ұсталып, қала аумағынан шықпау туралы қолхат берген. Ол іске қатысты 20 шілде күні елордада сот тыңдалымы өтуі тиіс болатын, алайда ол бұл уақытта Алматыда жүрген. Бүгінде ол спортшыға 2 рет пышақ салғанын мойындап үлгерген, бірақ одан бұрын қолға түскен Нұралы Қиясов болса, ұрмадым, пышақ салмадым, жай қарап тұрдым деп мәлімдеген, ал кейін қылмыстық істі өз мойнына алып отыр. Қазіргі уақытта оқиғаның мән жайын, қай күдіктінің пышақ жұмсаған толық анықтауға мүмкіндік беретін сараптамалар жүргізіп жатырмыз. Екі күдіктінің түсініктемелері бір-біріне қайшы келіп тұр. Нақты сараптамалардан соң пышақтың кімнің қолында болғанын нақты анықтаймыз. Ал бұл уақытта Денис Теннің өліміне қатысты оқиғаның куәгерлері табылды. Олар спортшыға пышақ салған күдікті екі жігіт екенін растаған. Сондай-ақ вице-министр Алматыдағы ішкі істер департаментінің қызметіне тексеру жұмыстары жүргізіліп жатқандығын жеткізді. Нәтижесі шыққан соң министрлік деңгейінде департаменттің жауапкершілігі қаралатын болады. Ал Астанада велосипедшіні соғып кеткен полицейге қатысты екі әкімшілік хаттамалы толтырылып, материалдар сотқа жіберілді. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 613 бабы бойынша адамның денсаулығына нұқсан келтіріп, мүлкінің бүлінуіне әкеп соққан заң бұзушылық үшін 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл немесе 6 айға дейінгі мерзімде көлік басқару құқығынан айыру жазасы қарастырылған. Естеріңізге салайық, Астанада полиция қызметкері тізгіндеген көлік велосипедті қағып кеткен, оның үстінде 12 жасар жасөспірім мен артында 10 жасар бала мінгесіп келе жатқан. Олар жаяу жүргіншілерге арналған жол бойымен өтіп бара жатқан еді. Абырой болғанда балалардың екеуі де дін аман. Ал ұлттық бюро басшысы Алик Шпекбаев құқық қорғау органында оңтайландыру жүргізетін уақыт жетті деп есептейді. Тіпті ол өз басқаратын ведомствода да өзгерістің қалай жүргізілетінін айтып берді. Бірінші қадам басқару лауазымының артықтығын қысқарту мақсатында құрылымдық бөлімшелердің қызметін және штаттық қажеттілікті талдау болып табылады. Оңтайландыру көбінесе бар бос орындардың тағайындауға уақытша тыйым салу, қайта құрылымдау, көпшілік аймақтардың басқармалардың және бизнес процестерді реинжинирингтеу есебінен жүргізілмек. Сондай-ақ 4-ші өнеркәсіптік революция дәуірінде жаңа IT шешімдер, технологиялар және электрондық құжат айналымы бізге жылдамырақ жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Интернет сыбайлас жемқорлық фактілері туралы өтініштер мен шағымдарда тіпті шалғайдағы аудандардан да онлайн режимде жолдауға мүмкіндік береді. Электрондық қылмыстық істерді тәжірибеге енгізу күтілуде, деді Шпекбаев. Түркістан облысында қарызы үшін шетелге шыға алмағандар қатары 200 мыңға жетті. Бұл туралы өңірдің кірістер департаментіне қарасты борышкерлермен жұмыс басқармасының басшылығы мәлімдеді. Аталған басқарма басшысының міндетін атқарушы Әбіт Бекжігіттің айтуынша, түрлі қарызы бар азаматтардың қатары жыл санап артып отыр. Жыл басынан бері борышкерлердің бюджетке берешегі 12 миллиард теңгеге жеткен. Салық кодексіне сәйкес берешекті жою мақсатында олардың мүліктерін сату арқылы қарыздарды қайтару қарастырылған. Бұл ағымдағы жылдың 6 айы көлемінде 853 азаматқа қатысты 1,9 миллиард теңгеге мүлікті сату актісі түзілген. Ал берешек сомасын толық өтелуіне байланысты 695 борышкердің 1,2 миллиард теңгені құрайтын мүлкі саудадан алынған. Жеті 20-25 ипотекалық бағдарламасы арқылы 312 қазақстандық баспаналы болған. 20 шілдедегі мәлімет бойынша жалпы көлемі 3 миллиард 638 миллион теңгеге ипотекалық займ рәсімделген. Бұл туралы бағдарламаның операторы баспана ипотекалық ұйымы мәлімдеді. Өңірлер бойынша алынғанда Астана, Алматы, Ақтауда ипотекалар мақұлданған. Мысалы, Алматыда 1,7 миллиард теңгеге 142 баспана берілген, ал Астананың үлесі 25% құрайды. Бағаға келсе, елордадағы үйлердің
шығыны 15 миллион тенге болса, оңтүстік Астанада 13 миллион тенгенің төңірегінде. Ипотекалық заем беруден АТФ банк пен Центр кредит банктері көш бастап тұр. Еске салайық, 7-20-25 бағдарламасы 4-ші шілдеде іске қосылған болатын. Басталғаннан бергі динамика, мысалы, 2-ші апта, 3-ші апта, мысалы, 2-се, 3-се өсім бар. Халық енді-енді бәрін естіп, енді-енді банктерге барып жатыр, кеңестерін алып жатыр. Жас шамасы 18-ден жоғары 40-қа дейінгі аралықта. Қазақстандық үлескерлер кепілдемені тұрғын үй құрылысын кепілдендіру қорынан ипотекалық несие үшін алатын болады. Қор Центр кредит банкмен серіктестік арқылы арнайы бағдарламаны іске қоспақ. Ал құрастырушылардың пікірінше, бұл бағдарламаға арқасында құрылыс шығыны және үйдің құны да арзандайды. Өйткені бұған дейін олар қажетті қаражаттың 70% қарыз алып өздері қойса, енді ол 15%-ға дейін кеміген. Сәйкесінше, қазір Астанадағы пәтерлердің 1 шаршы метрі шамамен 300 000 болса, бағдарлама арқылы 230 мыңға дейін түсуі мүмкін дейді. Өткен аптада банк Центр кредит тұрғын үй құрылысын кепілдендіру қоры, Бәйтерек және үлескерлер 4 шақты меморандумға қол қойды. Үлестік ипотекаға кепілдеме 50 миллион теңгеге дейін беріледі. Ол баспана құнының 30% жинаған табысы жақсы әр азаматқа қол жетімді болмақ. Евразиялық экономикалық одақ аясында 3-ші елден кіргізілетін ет импортына жеңілдік жасалмақ. Қазір бестік құрамында алғашқылардың бірі болып Ресей төмендетілген тарифпен 3 мемлекетпен алдын ала келісім шарт жасап, 570 мың тонна өнім алуға тапсырыс беріп қойыпты. Дегенмен одақтың ресми сайтында жеңілдік жасау құжатының әлі талқылау қажет екендігі хабарланған. Егер тариф жүйесі нақтыланса, онда Қазақстанға 21 мың тонна, ал Қырғызстанға 7 мың тонна сиыр етін сырттан кіргізуге мүмкіндік берілмек. Ал Беларусь пен Армения онсызда ірі ет экспорттаушы ел болғандықтан бұл жеңілдіктен қағылған. Бұдан бөлек құс етін кіргізуге де жеңілдетілген баға тарифі бекітіліп жатыр. Қатерлі ісік дертіне шалдыққан бір науқас балаға мемлекет 10-12 миллион теңге шамасында ақша бөледі. Бұл туралы педиатрия және балалар хирургиясының мамандары арнайы баспасөз мәслихаты кезінде мәлімдеді. Ал жыл сайын бұл қауіпті дерт 600-ден астам балада анықталған. Мамандардың статистикасына орай өкінішке қарай артып келеді. Ал 2017 жылғы сандар 2016 жылға қарағанда 9,3%-ға төмен болған екен. Бұл бірінші кезекте өңірлерде дұрыс диагноз қоя білудің нәтижесі деп отыра қалаттылар. Бұған дейін аймақ дәрігерлерінде қажетті құрал жабдық аз болған. Айта кету керек, балалардың онкологиялық ауруға шалдығуы оңтүстік өңірлерде жиі тіркеледі. Сонымен қатар Ақтөбе, Маңғыстау, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан облыстары, Алматы және Астана қалаларында көптеп байқалады. Қатерлі ісік анықталған балалардың 36% 3 жасқа дейінгі бүлдіршіндер, 55% 3 жастан 15 жасқа дейінгі аралықта болса, қалған 9% 15 жастан жоғарылар. Қазіргі таңда ел аумағы бойынша 4000 бала бақылауға алынып, 300-ге жуық қажетті терапияларды қабылдауда. Злокачественное новообразование у детей. Әлем бойынша айтар болсақ, өмірге келетін балалардың 40-50% осы дертпен туады. Бұл көп жағдайда ата-аналарының генетикалық ауытқуларынан болады. Яғни мутациялық жолмен пайда болған клеткалар анасынан не әкесінен балаға өтіп жатады. Еліміздің оңтүстігінде дизель отыны қымбаттады. Бұған дейін 176-178 теңгеден сатылған жанар жағармайдың құны қазір 180-183 теңгеге көтерілген. Баға әсіресе кішігірім жанармай бекеттерінде шарықтап тұр, ал ірі орталықтарда баға әзірге көтерілген жоқ. Өңірдегі жанар жағармай қауымдастығының төрағасы Қайыпбек Қамбаровтың айтуына қарағанда, бағаның күрт өсуіне егін науқанындағы сұраныстың артуы себеп болған. Сондай ақ бекеттерге бөлінетін дизель отынының көлемі де азайып отыр. Мәселен, аймақта жаздағы ауыл шаруашылығы жұмыстарына 24700 тонна дизель отыны бөлінген болса, әлі де сұйық отынға деген сұраныс жоғары болуда. Қосымша ауыл шаруашылығы министрлігінің арнайы бағдарламасымен бөлінуі тиіс 13 мың тонна дизель отыны айдың соңына қарай жеткізіледі деп жоспарланған. Сондықтан жергілікті шаруалар әлі де көтерілетін бағамен алуға мәжбүр. Өйткені ауылдық жерлерде ірі компаниялардың бекеттері жоқтың қасы. Әзірше осы, келесі сағаттың басында орыс тіліндегі жаңалықтар эфирге шығады. Бізбен бірге болыңыздар.